Алиэкспресс интернет дүкені мен Қазпоштаның өзара ынтымақтастығының арқасында тез және сенімді онлайн шопингке арналған ыңғайлы төлем картасы жасалды. Кобрендингтік карта оңай қолданылады. Алиэкспресс сайтынан тауарды таңдап, «Сатып аламын» сөзін басасыз. Картаңыздың деректерін енгізгеннен кейін тауар сізге жіберіледі. Қазпост Алиэкспресс кобрендингтік картасының негізгі артықшылықтары: сізге әрбір тауарға төленген соманың 1,5%-ын қайтарады, затыңызды қысқа мерзімде аласыз, картаны пайдалану ыңғайлы, тарифтері оңтайлы, картаның иесі ретінде бонустар алып, акцияларға қатысасыз. Қазпост Алиэкспресс төлем картасын үш жолмен алуға болады: 3w.post.kz сайтына тапсырыс беру, курьер оны сізге тегін әкеліп береді. Қазпошта бөлімшесінің оператордан алуға болады. Қазпоштаның сандық кеңселерінде де төлем картасын лезде ала аласыз. Картаны бірнеше секундта еліміздің кез келген банкоматтарында не Қазақстан Республикасының екінші деңгейлі банктерінің POS терминалында белсендіруге болады. Картаны пайдалану ыңғайлы болуы үшін барлық оңтайлы жағдайлар жасалды. Барлық сұрақтарыңызға колл орталықтың 1499 нөмірінен жауап аласыздар. Қазпошта және Визамен бірге жасалған тиімді онлайн шопингтен қуанышқа бөленіңіздер.